Қазақстанның бас онкологы Диляра Қайдарова призвание беделді сыйлығына ие болды. Дәрігер аталмыш марапатты Мәскеуде медицина қызметкері күні қарсаңында алды. Онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының басшысы онкофертильділік бойынша бағдарламаның табысты нәтижесі үшін марапатталды. Бұл отандық және ресейлік ғалымдардың бірлескен жобасы. Призвание сыйлығы емдеу мен диагностиканың жаңа әдістерін жасауда серпіліс жасаған, табысты ғылыми жаңалықтар ашқан және әлемдік медицинаның дамуына үлес қосқан дәрігерлерге 10 жыл бойы беріліп келеді. У нас в Казахстане более 50 детей. Бізде Қазақстанда 50-ден астам бала осы жаңа технологиялардың көмегімен туды. Ал мына номинация ракпен ауырған аналардың бала тууға мүмкіндігі бар кезде медицинада жаңа бағыт қалыптастырғанымыз үшін табысталды. Раком иметь детей.